Ертіс өзені бойындағы жайылымда қиыршықтас үйінділерінің пайда болған туралы бұған дейін хабарлаған едік. Бұл туралы арнамызға павлодарлық тұрғындар хабарласып алаңдаушылық білдірген. Қазір жағдай сала мамандарының бақылауына алынды. Ерекше қорғалатын аумақтағы жер учаскесін жекеменшік компанияның жалғалауына Орман шаруашылығы комитеті рұқсат берген анықталды. Ақмарал Есімханова рет-ретмен баяндасын. Оқиға орнына облыстың табиғат қорғау мекемелерінің мамандары барды. Жағдайға көз жеткізіп, прокуратураға хат жолдады. Олардың айтуынша, жайылымдық жерге қиыршық тастар заңсыз төгілген. Бұл дерек бойынша арнайы жұмыс тобы құрылды. Здесь щебнем уже засыпано. Получается, деревья, которые... Бұл жерде өсетін ағаштар көміліп қалған, сонымен қатар жоспарлау орны бар. Қолданыстығы экологиялық заңнамаға сәйкес, ерекше қорғалатын аумақтар туралы сілтеме бар. Яғни белгілі бір жұмыстарды атқаруға тыйым салынған. Жекеменшік компания қоршаған ортаға әсер етуді бағалау жобасын әзірлеп, біздің мекемеге ұсыну керек. Экология департаментіне бұл нысан бойынша құжаттар түскен жоқ. Ертіс жайылымындағы жұмыстарды Peak Time компаниясы қолға алғанын анықтадық. Жекеменшік фирма уақытша айлақ құрып, қиыршық тасты тию жұмысын қолға алмақ. Ал жергілікті атқарушы органдар бейхабар болып шықты. Жер заңсыз берілген деп санаймыз, себебі біздің жергілікті атқарушы органдармен бұл жер келісілмеген. Себебі жаңағы барлық келісімдер экология министрлігіне қарасты Орман шаруашылығы комитетімен, сонымен қатар аумақтық Ертіс бассейндік инспекциясымен келісім берілген. Негізгі бұл жер ерекше қорғалатын табиғи аумақтарға жатады. Бұл жерде жаңағы өзінің рұқсат етілген, рұқсат етілмеген өзі жұмыстары бар. Жекеменшік компания шаралардың барлығы заң жүзінде жүргізілгенін жеткізді. Енді қоғамдық тыңдаулар өтіп, кейін экологиялық сараптама өткізіледі. Компания заңгерінің айтуынша, бұл учаскеде ешқандай құрылыс болмайды. Орталық органның талабы бойынша инертті материал мобильді конвейердің көмегімен тиеледі. Ескі көпір арқылы жүк тасымалына тыйым салынған. Осыған байланысты ауыл шаруашылығы министрлігімен жергілікті әкімдікке хабарластық. Бүгінде жер учаскесін жалға алуға келісім шарт жасадық. Рұқсат құжаттардың барлығы қолымызда. 14 мамырда қоғамдық тыңдаулар өтеді. 2,4 гектар жер Павлодар ауданына қарасты болып шықты. Учаскені жалға беру келісімшарты аудандық жер қатынастары бөлімімен жасалған. Десе де экологтар қауымында сенімнен күмән басым. Какое воздействие оказывается? Қоршаған ортаға зиян келтірмеу үшін қандай шара қолданылды? Құнарлы топырақ пен ағаштарға залал келеме? Бұл туралы ештеңе білмейміз. Мамандардың айтуынша, ерекше қорғалатын табиғи аумақта ғылыми зерттеу, рекреациялық және туристік қызмет атқаруға болады. Бұл нысанның пайда болуы заңды ма, әлде заңсыз ба? Оны салалық мекеме өкілдері анықтамақ. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, Хабар 24, Павлодар.